Бәріңізге сәлем, Arduino негіздері курсының кезекті сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабақ менің қолымда ұстап тұрған Yelap.kz интернет дүкендер желісінен сатып алынған Liquid Crystal дисплейге арналады. LCD дисплейі Arduino проекттерінің негізгі жекелеген компоненттері болып табылады. Liquid Crystal дисплей қазақшаға аударған кезде сұйық кристалды дисплей деп аударылады. Қысқаша атауы LCD 1602. Әртүрлі проекттердің символдық жолдарын экранға шығаруға арналған керемет таңдамалардың бірі ретінде қолданылады. Менің қолымда ұстап тұрған және бүгінгі проекттің жасауға себепкер болатын LCD 1602 дисплейі қымбат та тұрмайды. Оны Yelap.kz интернет дүкендер желісінен тексеріп көрсеңіздер де болады. LCD 1602 дисплейінде 16 шықпа, яғни аяғы бар. Осы 16 шықпаның аяғының міндетті түрде Arduino микроконтроллеріне минимум 6 аяғын жалғануы тиіс. LCD дисплейінің әртүрлі модификациясына байланысты оның жарық шығару түстері де әртүрлі болады. Проекттің схемасын құру үшін фрезинг платформасын ашып, фрезинг платформасына Arduino микроконтроллер маркеттік платаны орнатамыз. Одан кейін бізге бүгінгі проектке қажет болатын LCD дисплейлерін шығарамыз. Қажет болатын бізге LCD 1602 дисплей қажет болады. Және де біз маркеттік платаға 5 вольттық қуат көзімен жерге тұйықталатын бөлігін шығарып алып, жерге тұйықталатын бөлігін қара түспен, ал қуат көзін қызыл түспен белгілейміз жарық шамның. Макеттік платаға орнатып болғаннан кейін біздегі LCD 1602 дисплейіне жалғайтын боламыз. Жалғағыш сымдар арқылы біздегі бірінші бөлігіндегі, сол жақ шеткі бөлігіндегі ол бізде көріп отырғанымызды жерге тұйықталады. Одан кейінгі қорек көзі. Және де ең LED ол жерде катод және анод бөліктері дәл солай қорек көздерімен жерге тұйықтаймыз. Ал біздегі көмекші құрал ретінде потенциометрді қолданамыз. Потенциометрді қорек көзімен жерге тұйықтап болғаннан кейін LCD біздегі контраст вольтажге қосатын боламыз. Және де одан кейінгі регистр селекті біз 12-ші пинға digital бөлікке жалғаймыз. Және де enable пинін 11-ші digital пинға жалғаймыз. Одан кейінгі даталардың барлығын 2-ші, 3-ші, 4-ші, 5-ші пиндарға апарып жалғайтын боламыз. Дәл осылай біз бүгінгі проекттің схемасын құратын боламыз. Толықтай және де осылай құрып болғаннан кейін бізге қажет болатын форматты алатын боламыз. PNG форматындағы суретін алатын боламыз. Бүгінгі проектінің скетчін жазу үшін Arduino ID платформасына кіріп, скетч жазатын боламыз. Бізге фрезинг платформасында схеманы құрғанымызға байланысты digital бөліктегі пиндарымызды 3-ші, 4-ші, 5-ші пиндарға жалған болатынбыз. Бізде енді библиотека қоятын боламыз. Liquid Crystal деген библиотеканы таңдаймыз. Liquid Crystal-ға таңдап болғаннан кейін біз оған Liquid Crystal деп LCD деген формат бойынша бізде берілгені бойынша 12-ші, 11-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші, 5-ші пиндарға жалған digital бөліктерге. Сол үшін бізге қажет болады Liquid Crystal деп жазып болғаннан кейін, яғни библиотеканың ішінен біздеге берілгені бойынша Liquid Crystal деп аламыз. Одан кейін бізде LCD және де қай пиндарға digital бөліктерге сол пиндарға жалғайтын боламыз. Яғни бізге керек болған 12-ші пинға жалған 11-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші, 5-ші пиндарды осы LCD ішіне жақшаның ішіне жазатын боламыз қазір таңда. 12, 11, 5, 3, 4, 2 деп жазатын боламыз. Одан кейін біз setup функциясында осы Liquid Crystal библиотекасын құру арқылы begin 16.2 деп жазамыз. Яғни LCD 1602 бойынша бастайтын боламыз. Және де ішіне print lcd.print жақшаның ішіне hello world деп жазатын боламыз.
Және де loop функциясына, бізде setup функциясына бастап жаздық. Одан кейін LCD қайда орналасатыны келесі пәрменіміз қайда set курсер, яғни 0-ші біздегі берілгені бойынша ол бізде 0-де 1-ші неде орналасын. Және де экранға mils бөлінген 1000, яғни секундты 1000-ға бөлу арқылы әрбір бөлікті шығаратын боламыз. Операцияға берсек дұрыс шығарады. Проекттің эксперименттік бөлігін Tinkercad онлайн сервисінде қадағалап көрейік. Бізде берілгені бойынша схеманы дәл фрейзинг платформасында қалай құрдық, дәл солай қылып 12-ші, 11-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші, 5-ші пиндарға, диджитал бөліктегі пиндарға жалғаймыз. Дәл фрейзинг платформасында жалғағанымызда сымдарды Arduino микроконтроллерімен дәл сондай қылып бізде Tinkercad онлайн сервисінде құратын боламыз. Және де Arduino IDE платформасы қалай скетч жазық, дәл солай қылып жазатын боламыз. Енді эксперименттік байқайтын болса, Hello World деп шығарды. Және де 0-ші пәрменді шығарды, print дегенде 0. Және де уақытты қараймыз. 1 болған кезде ол 1-ді шығару керек, экран өзгеру керек. Яғни милис деген жақшаны ішіне жаздық, оны бөлдік 1000-ға. Яғни әр бір көріп отырғанымызды минутта, әр бір секундта ол 1000-ға бөлгенде бір кішкентай ғана бөлік шығады. Яғни 1000 миллисекундымыз оны 1000-ға бөлетін болсақ, 1 миллисекундты 1000-ға бөлетін болсақ 1 шықты. Көріп отырғанымызды. Дәл сондағыдай пәрменнің set курсерді орын өзгертетін болсақ, бірінші орын, яғни бірінші бағанның бірінші жолы. Бұл жерде экранымыз 0-ден басталады. 0-ші жол, 0-ші қатар. 0-ші баған, 0-ші жол. Яғни бізде бірінші жол, бірінші жол, бірінші қатар деген секілді, бұл жерде бірінші қатарды берді. Енді біз 5-ші қатарды берейік, 5-ші бағанды берейік, 1-ші жолды берейік. Яғни 5-ші қатардан 1-ші жолды алып көрсетті 0-ді. Дәл осындай қалып бүгінгі экспериментті жасады. Яғни сіз set курсердің орнына кез келген орынды жаза берсеңіз болады. Яғни қай жерден көргіңіз келеді, сол жерден жазсаңыз болады. Бүгінгі өткен экспериментіміз бойынша жұмыс аяқталды.